Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен қызылшадан жасалатын өте дәмді салаттың рецептісімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажет болатын заттар: майонез, 2 тісше сарымсақ және піскен, яғни асылған қызылша және грек жаңғағы қажет болады. Ең алдымен қызылшамызды осындай үккіштен өткіземіз. Міне осылай барлығын өткізіп алдық. Енді сарымсағымызды осындай кішкентай үккіштен өткіземіз. Немесе сарымсақты пышақпен ұсақтап турасаңыздар болады. Грек жаңғағын пышақпен майдалап тураймыз. Сосын грек жаңғағын қызылшамыздың үстіне саламыз. Дәміне қарай тұз қосамыз. Сосын майонез қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Осымен салатымыз дайын болды. Дайын болған салатымызды бірден ыдысымызға саламыз. Әдемілік үшін осындай грек жаңғағын бетіне қойып шығамыз. Бетіне петрушка немесе укроп, яғни аскөк сепсеңіздер болады. Осымен өте оңай жасалатын және 3-ақ ингредиенттен тұратын қызылшадан салатымыз дайын болды. Видео рецепт ұнаса, лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Сіздермен болған Әсел. Келесі видеода кездескенше. Міндетті түрде жасап көріңіздер.